Assalamu alaikum ardақты ағайын, қадірмен көрермен қауым. Бұл мен Ермұхамед Мәуле, және сіздер Аладоп YouTube арнасында отырсыздар. Әдеттегідей біз 4-ші тур матчтарына шолу жасаймыз, және осы турда өте қызықты оқиғалар орын алды. Бірінші матч бұл әлбетте Қызылжар командасының кездесуі. Қызылжар өз алаңында керемет матч өткізді. Жеңіс командасын 4-0 есебімен жеңді ойсырата. Және тағы да таңғаларлық жағдай, бұл Қызылжар командасы 7 ұпай жинап 2-ші орында тұр қазір. Әдеттегідей, былайша айтқанда, өткен жылы осындай оқиға болды. Олар 6 тур бойы жеңілмей елдің бәрін ұтып 1-ші орында тұрған еді. Тура сол оқиғаны биыл да қайталайтын секілді. Жалпы бір жыл қайталағаны бұл енді футболда кездесіп тұрады, бірақ 2 жыл қатарынан осындай жасау бұл браво. Дулғол шапалақ деп көрсететіндей жағдай. Али Ханалиұлы Алиев қазақстандық бапкерлердің ішіндегі қазір ең мықтысы болып тұр деп айтсақ ешқандай да қателеспейміз. Осындай сондай бір керемет легендерлер жоқ, дегенмен әйтеуір әрекет қылып осындай жеңіп гол салып жеңісті 4-0 қылып отырып 3 ұпайын алды. Енді олардың 7 ұпайы бар, қазір турнир кестеде 2-ші орында тұр. Және бұл команданың ойыншысы Березкин қазір шын айтқанда үздік бомбардир десек те болады. Онымен қатар Цмилянич деген, Борис деген футболшысы бар, черногориялық. Ол да өте күшті, керемет ойнайтындығын дәлелдеп жатыр. Енді командалық ойын, бапкердің тактикасы, сол футболшылар алаңда көрсетті, және соның арқасында олар осындай нәтижеге жетіп отыр. Ал жеңіс командасы біраз легендерлер алған, командасында грузиялықтар көп, немесе грузиндер көп, Грузиядан келгендер көп дегенде, бірақ әзірге нәтиже жоқ. Қателіктен қателік, сөйтіп жеңіс өте қиын жағдайды. Чемпионатта бір ғана гол соққан, қақпасына 9 гол жіберіп алды. Қорғанысы өте нашар деген сөз. Жалпы 9 гол бұл Қазақстан чемпионатында қазір ең көп гол жіберген, ең қорғанысы нашар команда деп айтсақ болатын жар, осы жеңіс командасы. Мен ештеңе ойлап тауып отқан жоқпын, турнир кестеге қарасаңыз да оның барлығы да көрініп тұр. Екінші матч Елімай Қайсар арасындағы кездесу, есеп 1-0. Бұл матч Павлодарда өтті. Елімай командасы бір гол соғып жеңіске жетті. Былайша айтқанда сәттілік жұлдыз болды десек болады, өйткені Қайсардың ойыны күшті болды. Бірінші таймда біршама мүмкіндік болды, және Елімай қорғаушысы Яшиннің қолына доп тиіп кеткен, Саят Қарабаев төреші неге екендігі түсініксіз, пенальти берген жоқ. Нашар сәл доптың траекториясын өзгертпеді деген желеумен бермеген де шығар, бірақ бұл менің ойымша төрешінің анық қателігі. Пенальти беру керек еді, Қайсар тебу керек еді. Жалпы Қайсар осы жерде гол соққанда ойын басқаша өрбейтін бе еді. Одан кейін де Айбар Жақсылықовта мүмкіндік болған, біраз мүмкіндік болған негізі. Руслан Сақалбаев та мүмкіндік болған, бірақ мүмкіндіктерін голға айналдыра алмады. Ал екінші таймда Елімай Қайсар моменттерін гол ұрмағаннан кейін шабылдады және бір гол салды. Сөйтіп соның арқасында Шинаның жеке шеберлігінің арқасы, және осы командада ойнап жатқан жаңағы Свиридов деген жас шабуылшыны да атап өтуіміз керек. Өте керемет ойнады, түбі болашағы зор шабуылшы секілді. Және ол, білесіздер, Қазақстан ұлттық құрамасына қазір шақырту алып жүр. Негізі қазір жастар құрама командасында өнер көрсетеді. Сол бізді қуантты, рас айтуымыз керек. Бірақ ойын бір керемет өтті деп айта алмаймыз. Қайрат Жетісу есеп 0-0 болды. Бұл кездесуде негізі Қайрат жеңу керек еді. Қайрат фаворит еді. Жалпы ойын барысы да сондай болып тұрды, бірақ Жетісу молодец. Жетісу жарайсыңдар. Керек нәтиже, Қайратпен сырт алаңда 0-0 ойнады. Чемпиондық ұмтылып жатқан команда, құрамда мықты легендерлер бар, бай клуб қой, салыстырмалы түрде, сонымен 0-0 ойнап кетті. Өте тамаша. Бұл енді шамамен мысалға Эспаньол, Мальорка секілді команда кеп, Реал Мадридпен тең ойнап кеткенімен бірдей деп есептеймін. Шамамен соған ұқсас оқиға. Енді қараңыздар, фавориттің алаңына барып 0-0 ойнап, ұпай алып кетіп отырған Жетісуға бұл ойынды әжептәуір сәттілік жолдас болды. Біріншіден пенальти белгіленді. Пенальти белгіленген кезде Қайраттың, Жетісудың бүкіл ойыншысы айып алаң ішіне кіріп кетті. Жауап ауыл ол гол тепкен допты негіз.
тосып алған төрі қақпашы, Сиукаев деген қақпашы. Содан кейін төреші қайтадан тепкізді. Ол дұрыс болды негізі. Бірақ сол екінші тепкен кезде екіншісін де тосып алды қақпашы Сиукаев. Және одан бөлек те сейфтер жасады. Жалпы осы кездесудің қаһарманы Сиукаев, Жетісудың қақпашысы деп айта аламыз. Және одан бөлек Қайрат Нұрдәулетовтің командасында жаңадан футболшы алынған ол Абылайхан Жұмабек өте тамаша. Кезінде Қазақстан жастар құрама командасында талантын ашқан бұл жігіттің, одан кейін ол ұлттық құрамаға ауысқан, Ақтөбеде қосалқы құрамда отырғанша, ол жерде енді 7-8 шабуылшы бар ғой Ақтөбеде. Одан да Жетісуға барып, бағыңды ашып, ойнап, гол ұрып, сол өте пайдалы болады деп ойлаймын. Абылайхан үшін де, Қайрат Жұмабекұлы Нұрдәулетов үшін де. Және одан бөлек бұл кездесудің қаһарманын Сиукаев деп, қақпашы деп айтып отырмыз. Антиқаһарманы Жауапаулы. Жауапаулы да бір мүмкіндік болды, ол тепті, қақпашы тосты, екіншісі перекладинаға тиді, маңдайшаға тиді, одан кейін өзі паста берді, екі рет пенальти тепті, екеуін де сала алмады. Білмеймін, тура сол күні кішкене бір сол аяғымен тұрғанда шығар, футболда ондай болып тұрады, Жауапаулудың қолы жүрмеді, әйтпесе бір екі гол салып, бомбардирлер тізімінде көш бастап, қазір Қайратқа қосымша тағы 2 ұпай әпереді, 10 ұпаймен қазір Қайрат бірінші орында тұрар еді. Бірақ футбол ол сонысымен де қызық, өте тамаша, төрешілік те әділ болды. Болат Сариев төрешілік еткен бір қызық оқиға болды. 2 мәрте сары қағаз көрсетіп, бір ойыншы қызыл қағаз көрсетіп жіберді, сөйтсе ол болмай шықты. Бұл енді ондай адами факторлар болып тұрады. Ақтөбе Атырау есеп 1-1 болды. Бұл екі облыстағы қазір жағдайды білеміз. Жағдай сәл қиындау болып тұр, су тасқынына байланысты. Енді ол аяғасынан осындай төтенше жағдай орын алып жатыр. Бірақ футболшыларға, футбол клубтарына ризамын. Осының барлығын ұмытып, футбол ойнап, олар енді 3 ай жаттығу жұмыстарын жасады, ойнағысы кеп жер тарпып тұрған жігіттер ғой енді. Соған жаңа стадионға келген жанкүйерлердің жаңа билеттен түскен қаржының барлығын олар сол көмекке жұмсап жатыр. Өте тамаша, браво дейміз, және өте әдемі ойын болды. Ақтөбе командасы жеңетін шығар, фаворит қой енді деп ойладық. Солай болып жатқан негізі, бірақ Ыдырыс Умаев бір мүмкіндігін голға айналдыра алмады. Әділхан Таңжарықов баспен әдемі пас келген, соны голға айналдырды. Есе 1-0 болған, бірақ баспен Атырау командасы да гол салып кетті. Олардан мінезді қарсылас екендігін көрсетті. Сөйтіп бұл енді Ақтөбе 2 ұпайынан айырылып қалды, ал Атырау 1 ұпай алып кетті. Бұл да тура сол жаңағындай жағдай. Сырт алаңда бір гранд команданың ойынына, алаңына барып 1 ұпай алып кетіп отырсың. Сондықтан Атырауға шын айтқанда сәттілік жолдас болды, өте тамаша, табысты қайтып отыр десек болады Ақтөбеден. Негізі енді Ақтөбе мен ойлаған бір үш голды таза ұратын шығар анандай шабуылмен деп. Бірақ енді әр ойын сайын ұра бермейді ғой, енді түсінікті. Әр ойын сайын ұра берсе, мүмкіндіктің бәрін голға айналдыра берсе, елдің бәрі чемпион болмай ма? Шахтер Астана арасындағы матч, бұл осы турдың, төртінші турдың басты кездесуі, басты сенсациясы деп айтайын, басты кездесуі болған жоқ. Сенсациясы болды. Шахтер жеңеді деп мен өзім ешқандай ойлаған жоқ. Я Астана нашарлау әңгімесі жоқ. Бірақ енді Шахтер масқара насар еді, ол соңғы орында тұрған, биыл Премьер Лигадан шығып кетеді деген әңгімелер болып жатыр, білесіздер. Ешқашан Премьер Лигадан шықпаған команда, және бұл команда Игорь Салашенконы қызметінен алып тастап, орнына Финонченконы қойды. Енді уақытша, әзірге қазір бапкер іздеп жатыр Шахтер. Финонченко бұл енді өмір бойы сол жерде ассистент болып жүретін адам, өйткені сол жерде өмірін, бүкіл саналық ғұмырын сол жерде футболист болып өткізген, тура кәдімгі Тотти, Райан Гиггс секілді бір тұлға ғой енді былайша айтқанда. Қарағандыда легенда команданың, соның арқасы болатын шығар. Жігіттерді бір күшке жігерлендіріп жіберді. Рохер Каньяс өзінің бұрынғы командасы Астанаға әдемі гол соқты. Енді талқыланбайды ешқандай, осы турдың үздік голы Рохер Каньястың голы. Енді ғаламат болды, кішігірім бір Зиданның голдарына, кейбір Ривалдоның голдарына ұқсап кетті, расын айтуымыз керек. Демал Рыжук. Рыжук доп тәуелетті. Ал тамаша, қазір соққы керек. Сәл кідіріп қалды. Каньяс! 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 Гол ма, гол емес пе? Гол ма, гол емес пе? Рохер Ридау Каньяс гол! Гол есеп 1-0. Савкевтің қуанышында. Шек жоқ, тамаша соққы. Өте тамаша, Шахтер 3 ұпай алды, кішкене тіріліп, бір эмоционал тұрды, бір тіріліп, кішкене бір өздерін жақсы сезініп, бір-біріне қол шапалақтап
жүздөрүнө күлкү үйүрүлүп дегендей сондай болуп калды. Өтө тамаша жана Шахтёр сол соңку орундан бирден 4 позицияга көтөрүлүп, азыр 10-чу орунда туруп 3 упай бар. Өтө тамаша былай карасаңыз. Демек жигиттерде сенім пайда болду деген сөз. Мектепте әдем болуп жүрүү керек, потому что биз F4-биз. Аллах Астана енді Григорий Константинұлы Бабаянды қызметінен алып тастайды жуырда. Дәл осылай тағы да бір екі рет ұтылса, сонымен мәселе соған кеп тірелейін деп тұр. Енді Астана секілді ірі клубқа жақсы, сапалы, жоғарғы деңгейдегі бір бапкер керек екендігі түсінікті. Өткен жылдың соңғы 42 айынан бері оны біз айтып келе жатырмыз. Еурокубокты, конференция лигасындағы масқарасы, чемпионаттағы ойындардағы ұпай шашыратып жіберіп алғандығы, оның барлығын біліп отырмыз. Енді әлбетте ол кез келген команданың басынан болады, бірақ Астана бұл 5 миллиард қаржысы бар, ірі клуб, әжептәуір мықты легионерлері бар, бірақ андай ойын ойнау енді ұят менің ойымша. Астана кішкене ойланып үлгеретін шығар басшылығы деп ойлаймын. Тұран мен Ордабасы арасындағы матч пен осы 4-ші тур кездесулері аяқталды. Тұраннан көп нәрсе күттік, я ол ойында негіз көрсетті. Футбол 90 минут көрсеңіздер, Тұранда мүмкіндіктер болды. Бенчук деген футболшыны тепкенді, қандай керемет ұшты. Сәл ғана жетпей қалды. Одан бөлек жан Вахка деген футболшылары бар. Мықты жалпы Тұранның ойыны. Енді аяқ астынан құрылып, ең соңғы болып Бутеске барған клуб, кішкене кешіріммен қараймыз, оның үстіне Ринат Әлеуетов бұл командаға кеш келді. Мықты бапкер екендігін дәлелдеп жатыр көз алдымызда. Командасы әжептәуір ойнап қояды. Ордабасы енді Қазақстан чемпионы, гранд команда, ішінде неше түрлі футболистер жүр, көріп отырсыздар. Енді негізі Ордабасы егер мықты күшпен келсе, бір түрттенер қылу керек қой мұндай командаларды. Бірақ Тұран әжептәуір қарсылық білдірді. Бұл Түркістан облысының дерби дейміз, және Ордабасы өмірінде өзі жалпы бірінші рет ұтыпты Тұранда. Бірден өлесемен ол авторы Жасурбек Яхшибоев. Жасурбек Тимурбектің қақпасына гол соқты. Тимурбек Закиров қақпада тұрған еді. Асхат Тағыберген көтерді, баспен салды. Одан кейін негізі Садовский баспен екінші гол соққан, бірақ ол жерде шынымен де офсайт болған, төреші дұрыс шешім қабылдады. Енді осы турда жалпы төрешінің бір ғана қателік, сол Саят Қарабаевтың қателігі шығар деп ойлаймын. Ол ойынның басында болған, пенальти берсе де бір бәлкім одан кейін елім ай екі гол салатын бе еді, екі де бір ұтатын бе еді, ну енді бәрібірді кішкене интрига болатын еді дегенім ғой. Тұран командасына ризамыз. Ринат Әлеуетов те матчтан кейін айтыпты, біз жалпы мықты ойнадық, біздің осы өз біледі ғой командасының шама шарқын, сол шама шарқысын түгелдей толықтай көрсеткендігі анық байқалады. Одан бөлек енді айта кететін болсақ, чемпионатта қазір бірінші орында Қайрат командасы тұр, оның 8 ұпайы бар. Қызылжарда 7 ұпай, 7 ұпайы бар бізде командалар өте көп. Мысалға айтатын болсақ, Ордабасы да 7 ұпай, Ақтөбеде 7 ұпай, Тобылда және Елімайда да 7 ұпай. Тобыл осы турда ойнаған жоқ, ол өйткені өздеріңіз білесіздер, чемпионатта бір команда жетіспейді, сондықтан осы турды жіберді жалпы, бірақ әзірге бір жасырын тұрған фаворит, бірінші орында тұрған команда бұл Қостанайдың Тобыл десек еш қателеспейміз. Ол енді 4-ші ойынын өткізіп, кез келген қарсыласты ұта алатындай деңгейде. Одан кейін енді осы күні кеше ғана бірінші орында тұрған Астана бірден 7-ші орынға сырғып кетті. Бұл енді өте қиын жағдай, айтып отырмыз. Алдағы уақытта бірден қарсыластарын жеңіп, күші алып, қайтадан ұпайларын жинап алмаса, өте қиын жағдайға түсіп кетуі мүмкін. Одан кейін 8-ші орында Тұран, Жетісу, Шахтер жеңіс командалары өздеріне сәйкес орындармен тұр. Өте тамаша. Мына жерде тек 12-ші орында тұрған Атыраудың енді мұндай төмен жағдайда жүрген таңғаларлық жағдай, бұл команда әлі де көтеріледі деп ойлаймын. Өйткені Ақтөбе секілді, Ордабасы секілді командалармен тең ойнап жүрген Атырау жуырда көтеріледі менің ойымша. Өз алаңында ойындарын ұта бастайтын шығар деген пікірдемін. Және чемпионатта жеңіске жетпеген екі команда бар, оның бірі Қайсар, ол түсінікті, шойынды қадалды, нөл кәдімгі түгел бүкіл графасы нөл десек те болады. Және Атырауда жеңіске жетпеген 3 ұпайы бар, бірақ 3 командамен тең ойнаған. Мінекей осындай жалпы жағдай. 4 ойынның 3-ін тең ойнау деген әжептәуір жақсы көрсеткіш менің ойымша. Одан бөлек енді бомбардирлерді айта кетейін. Евгений Березкин, Адрас Сумаев, Жасурбек Яхшибоев. 3 адам қазір лидер, көшбасшы болып тұр, бірақ 2 гол соққан Жао Пауло бар.
Максим Самородов бар. Осы екеуде іске араласатын секілді және елімай сапында жүрген Роджеро Шина деген футболшы бар. Әр ойын сайын гол салып жатыр. Бұл да бұл жүгітті бразилиялық қойынды бомбардирлер тізіміне қосылатын секілді. Келесі тур матчтар 5-ші тур 20-шы сәуір күні өтеді. Өйткені бізде 13-14 күні мына жексенбі күндері бізде Қазақстан Кубогының матчтары бар. Қазақстан Кубогінде кімдер ойнайтынын айта кетейін. Қызылорданың Қайсар өз алаңында Тобылды қабылдайды. Фаворит Тобыл және Тобыл келесі кезең өтіп кетеді деп ойлаймын. Өйткені бұл матчтар расын айтуымыз керек. Бірақ кездесуден тұрады. Сол жерде пенальти деп өзі мүмкін. Неше түрлі оқиға болуы мүмкін. Оға дейін енді Қайсар командасы бас бапкерін қызметінен алып тастамаса. Айтпақшы 11-ші сәуір күні Қызылордада бір оқиға болады. Яғни алғашқы іргетас қаланады. Су жаңа стадион салынайын деп жатыр. Осындай бір тамаша керемет жаңалық болады. Және содан кейін бәлкім бір жігерленсе, жанкүйерлердің қолдауын сезінсе, Қызылордалық Қайсар Тобылды бәлкім жеңіп кететін шығар, сенсация жасап. Тобылды бәлкім екінші қосалқы құраммен шығатын шығар. Атырау As the Family командасымен кездеседі. Түсінікті, Атырау кубокта үнемі жартылай финалға шейін баратын команда. Тіпті финалда көп өнер көрсеткен командалардың бірі соңғы 7 жылдың ішінде, сондықтан Атырау 100% өтеді. Жеңіс Астана, бұл дерби, бірақ жеңіс білесіздер, жалпы Астанада ойнамайды. Астанада ойнамайды. Бұл ойын Павлодарда өтсе, жалпы енді дегенмен бәрібір фаворит Астана. Астана тәжірибемен алып қояды деп ойлаймын бұл ойынды. Қайрат пен Тұран кездесу өтеді. Өте қызықты, тартысты болады. Я, мен Қайрат өз алаңында ойнайды, айқын фаворит деп айтудан аулақпын. Кубок матчында Тұранда бірдеңе істеуі мүмкін, бірақ дегенде Қайрат өз алаңында ойнағаннан кейін бір кішкене басымдылық бар енді бәрібір де. Тараз Ордабасы арасындағы матч түсінікті. Ордабасы келесі кезеңге шығады. Тараздың осы деңгейге жеткенін өзі қуанышты жағдай. Бұл 18-19 жастағы балалармен футбол ойнап жүрген команда. Сондықтан Тараз үшін бұл бір мереке, шоу. Кәдімгі Ордабасы секілді командаға қарсы ойнап, бір өз-өздерін көрсетуге мүмкіндік алады. Бірақ енді түбі келесі кезеңге өте алмайтындығы енді айдан анық нәрсе шығар. Оңтүстік академиясы Қызылжармен кездеседі. Қызылжар келесі айналымға өтеді, ол түсінікті. Елімай мен Шахтер арасындағы матч менде үлкен сұрақтар бар. Осы қазір Шахтер эмоционалды бір рух алып тұр. Сондықтан менің ойымша Шахтер келесі кезең өтіп кетуі мүмкін. Олар да кубокта керемет ойнайтынын білесіздер. Ақтөбе Жетісу арасындағы матч бар. Ақтөбе енді өз алаңында ойнайды. Жетісудан басым түсу керек. Енді Жетісуға жеңіліп қалса кішкене ұяттау болай деп тұр. Қатты бір проблема болмау керек. Атыраумен болған матчта жіберген қателіктерін жасамаса болды. Келесі кезеңге негізі Ақтөбе өтуі тиіс. Енді жалпы қазіргі қағаз жүзіндегі жағдай бойынша мен осылай айта аламын. Бірақ енді білмеймін, Қазақстан кубогында бәлкім 8-1 финалда фавориттер жеңіліп, аутсайдер командалар ұтып, сенсациялар болып көріп жатса, мен тек қана қарсы емеспін, тек қана қуаныштымын. Жалпы сондай болса, бұл өте Қазақстан футболына бір жарнама, қызықты жағдайлар деп айта алар едім. Қадірмен достар, сонымен қатар енді біздің серіктестеріміз, сөз соңында айта кетейін, Фонбет кеңсесінде жаңа акциялар болып жатыр, қызықты оқиғалар болып жатыр, олардың жалпы жаңашылықтары өте көп. Оны мына комментарийде бекітілген сілтеме арқылы өтіп көрсеңіздер болады. Көрмейін десеңіздер де біз ешкімді қинамаймыз, көрмей қойсаңыздар да болады. Бірақ қазақ футболы туралы, Қазақстан футболындағы мына кубок матчтары, КПЛ туралы пікірлеріңіз болса, мен бәрін оқимын, қарап шығамын. Кейбіреулеріне тіпті әдемі сұрақтар болса, мен жауапта жазып отырамын, білесіздер. Сондықтан біздің осы видеомыздың астына комментарийлеріңізді аямаңыздар. Одан бөлек біздің каналымыз 27 мың адамнан асып жығылып отыр. 30 мыңға жеткізу деген мақсат қойып отырмыз мамыр айына дейін. Сондықтан да подписацияны баса кетіңіздер. Сіздер үшін сараптама жасаған мен Ермұхамед Мәулен, жеңісті күндерде жүздескенше ағайын.